Al bismillah. Саған ай маржанымдау шашайын, саған ғана жан сырымды ашайын. Қосылған ай әуеніме домбыра, қоңыр кеште қоңыр әнге басайын. Сал домбыра, жан домбыра, тамылжы чаяныңдай. Жез таңдайым, боз торғайым, балық іші бір жанымдай. Бір өзіңде дала менен тау өніп, бір өзіңде ғасырлардың дауылы. Сен сөйлесең тебіренер толған еп, қара жердің елжірейді бауыры. Жыр домбыра, сыр домбыра, жаралғансың бағым-ай. Тілі білгешем бұлбұл құсым, сайрашы бір тағырдай. Жезі таңдайым, бозы торғайым, сайрашы бір тағырдай. Беу домбырай, ей домбырай. Ассалаумағалейкум, қадірлі ағайын. Сәуірдің бір мақпал кешін, қоңыр кешін бір ерекше қылып өтсек деген оймен, енді тек қана біздің елдің ғана басына түскен сынақ емес, бүкіл планета адамзат баласы осы сынақты бастан кешіп жатқан кез ғой. Осы кезде баяда бір Жұмәлілді дейтін атам айтшы еді, үлкен жездеміз, менің нағашы шешем жайында. Бұл түйіш бала құлай қалса бекерден бекер құламайды. Жығыла қалған күннің өзінде жерден шөп жыла тұрады дейтін. Сол сияқты бұл болып жатқан жағдайды бір жақсы жағына пайдаланып, жерден шөп жыла тұрған апам сияқты, осы бір сәтті бәріміз шаңырағымызда отырған кезде, осы бір қоңыр кешті бүгін домбыраға, арнап домбыраға сыйлайық. Бір арқа-жарқа кеш жасайық. Енді, ол салымыз суға кетіп, әр нәрсені айта берген не болады дейсіз? Енді 40 жыл қырғын болса да жыл өледі дейді, қазақтың өзі айтады. Алла тағала өзі сақтасын, ұшынтысынан пәлесінен сақтасын. Ел осындайда өзінің бір жағадан бас, бір жерінен қол шығарған бірлігін көрсетіп жатыр. Шәкірттеріміз ән шығарып жатыр, ибрагимдер. Елдің ішінде қаншама осындай қиын сәт түскен кезде жұмылып кеткен ерекшелігіміз көрсетіп жатырмыз. Ел ішіндегі мына полиция қызметкерлеріне, әскер қызметіне, мынау елдің жағдайын қамтамасыз етіп жатқандарға газымызды, светіміз, суымызды, жарығымыздың бәрін қамтамасыз етіп тұрған осы ел ішіндегі азаматтарға өзі жай қалың бұқараның атынан осы кезде бір рахметіміз айтқан орын шығар деп ойлаймын. Сосын оның үстіне мына жобаны біздің министрлік ұйымдастырып, Ақтау Рахметоллақызы осындай бір немен кеш берсеңіз деген соң, шынында да осы бір жағдайды пайдаланып бүгін кешті домбыраға арнағым келіп отыр ағайын. Сондықтан енді сұрақтарыңыз болса, енді осы күні әлеуметтік желі дейтін нәрсе бар ғой. Сұрақтарыңыз болса қоя жатарсыздар. Тапсырыстарыңыз олай, ән айтсақ, ән айта жатармыз. Бірақ енді домбыра деп бастадық қой жаңа. Жанболат ағамыздың, Жанболат алды жылды есіме түспей тұр. Журналист Серік Жанболаттың әкесі. Мейірхан Жанболатов. Сол кісінің әні Әлгінді Орлығым Несағаның сөзін жазған, Несіпбек сөзін жазған. Жаңағы қоңыр кеште қоңыр үнге басайын деп кезінде ұстазым Жәнібек Карменов айтатын, содан бастап жатқан себебімнің осы сол. Енді осы кезде бір тағы да бір домбыраға құлақ түрсек. Домбыраның айтарыны, домбырамен жеткен мұра,
осы жайында біраз енді қадари қалымша әңгіме айтқым келеді ағайын. Өзі қазақтың бүкіл мынау рухани қазынасының енді артық айтсам айтқан шығармын, бір 90%-ке 90%-ға жуығы осы домбыраның мойнына артылған сияқты көрінеді маған. Енді жырауда домбыра ұстаған, күйшіде домбыра ұстаған, ханда қарада бәрі де осы қоңыр домбыраға жүгінген ғой. Сол кетіп бара жатқанда мысалы үшін Байғабылдар, Кенендер бертіндегі анау Ақан Біржан, Үкілі Барайларды айтпағанда, осылардың бәрі өзінің несін мұрасын қалдырып жатқанда домбырам деп айтып жатады, домбырасын табыстап жатады. Бүгін енді бүгінгі кеште қадірлі ағай, мен бұрын соңды жиі айтпаған әндерді айтамын, естіп жүрген әндеріңізді айта қоймаймын. Өйткені шынында да осындай бір кезге келмей жүреді біраз нәрсені айтудың. Менен онша жиі ести қоймаған әндеріңізді айтқанымыз дұрыс шығар деп ойлаймын, арасында күй тартуға да мәжбүр болып қаламын. Байғабылдың домбырасы. Қолын алсын, азырақ қоңырлатып әнге салсын. Талаптың ол жастары болса айтып жүрер, үлгі боп кейінігеге барса қалсын домбырам төл жолдасым жасымдағы. Оңайсам көңілімді шарғасымдағы, ардақта боп 74 жыл алып келдім, ағартып шашымды дай басымдағың О әлсіреп қуат кеміп кейбірден қарайма кәрлік шіркін ерлігіңе. Жасымнан оу талаптан білім таппай, өкіндім өткізіп өміріме домбыра көңіл ашадан менен күй табылар өнерлерге құрметпен сый. Әрқашан оу білімдегі орны дайын, қиянат бұзықтық қау болмау үйрей. Домбыра мереккенде қолға алатын, жұмсайтын керек етсем қолғанатым. Бір күн аю мен кетермін, сен қаларсың, күн болар қош айтысып айрылатын. Мінекей 74-те менің жасым, ағардау қызықпенен баста шашым. Өткен аю өкінігенмен қолдан келмес, білемін өткен жастың қайрылмасын ай. Таусылмас айта берсем қызықтарым, қызықтап 74 жыл сен ұстадым. Тапсырам үй домбырам дауыр ұрпағыма, қадірлеп өзімдей ғып сол ұстасын ай. Деп Байғабыл Жылқыбаев, бұл Майраның шәкірті болған адам, Павлодар өңірінде өмір сүрген адам, Ардақ Байғабыл дейтін бір азамат бар ғой. Өздеріңіз білесіздер, өзі палуан, өзі журналист, сол Ардақтың атасы бұл. Арты өсіп өнген, сондай арты жақсы болған адам. Өзі палуан болған кісі Байғабыл Жылқыбаевтың өзі күреске түскен адам. Бұны айтып отырғаным, әрден келе жатқан майралардан, Жарылғапберліден келе жатқан дәстүрдің бірдей бір жалғасшысы болған адам. Енді дәстүрлі бүгін жалпы мен енді осы сұхбат онлайн жаңағы кешімде негізі дәстүрлі өнерге бастап отырмын. Дәстүрлі музыка, дәстүрлі жыр, дәстүрлі ән. Дәстүр деген өте консервативті шығар ағайын. Дәстүр деген ата-бабадан келе жатқан нәрсесін шашау шығармай алып ұрпаққа табыстаған шаруасы. Бір-біріне бірден бірге аманат болған. 8 серілерден Біржандардан Үкілі Ыбырайдан Жарылғапберлердің бертінде жаңа Қосымжан, Жүсіпбек, Қали, Байжанов осылардан жеткен, одан Дәнеш, Қайрат, Жәнібек, олардан біз алғанбыз. Сол бір жалғасып беріскен бір иснат цепочка, бұл айтқанда шынжыр. Бұның үзіліп қалған кезі жоқ. Бірақ өзігіне құрт түскен жағдай бар.
дәстүрдің өздігіне құрт түскен жағдай жоқ емес, бар. Өйткені жаһанданған заманда бұл жаһандану тек қана сіздің тұрмысыңызға басқаша емес, бұл өнерге де келеді жаһандану. Ал дәстүр деген сондай нәрсе, ол консервативті болып, өзіндегі нәрсені бейтіп, көзінің қарашығындай сақтап бейтіп, жұмылып қалмаған жағдайда, егер дәстүрдің өзігіне құрт түссе, өнердің де өзігіне құрт түседі екен. Сондықтан кейбір нәрселерге келгенде өте бір қатты, осы тістей қатып, керек десеңіз өте консервативті түрде, басқа нәрсеге келген кезде Жүсекеңдер, Жәнібек Кәрменовтер, осы Ғарифолла Құрманғалиевтердің осы ұстанып қалған нәрсесіне бір қылау қоспай, осы көздің қарашығындай сақтайды дейтін көзқарас, бұл дәстүрге ауадай қажет нәрсе. Енді бүгінгі кештің себепкері мен болып отқандықтан кейбір нәрселерін айта кетейін. Біз өнерге қалай келдік? Әкем Ғайнидин Жинатты Қанай, ол кісі керемет түпсіз жырау болған адам. Көптеген қиссаларды білетін. Сонда айтамын, әкемді әйе дейтін едім. Әйе, осының бәрін неменеге жаттап алушысыз, қалай жаттап алушысыз дегенде, жоқ, жаттайын деп жаттаған жоқпын. Ауылда бір кітап бар. Сол бір кітапты әкеп, жаңа батырлар жыры, қисса, Әбу Шахманның хикаясы, Дариға қыз, Сал Зарқұм, Наурызбай Қаншайым, Алпамыс Қобылан деген сияқты. Осында бір кітап бар. Дауысым жақсы болды, сосын әндетіп айтады. Ой, Тілеуханның баласы әндетіп айтасың, бергел деп, кемпір шал ортаға отырғызып қояды да, жаңа кітапқа қарап отырып, жаңа Наурызбай қырық жігіттің басын қосты, келуші кетушінің жолын тосты, азығын сарай жақтың жинап алып, түрленіп өз алдына тікті қосты. Наурызбай сонда 17 жасын деді, қырық жігіт сапар шексе қасын деді, мәз болып бозау ұшып көңіл тасып, сол жерде қырық жігітке сөйлейді енді. Қырық жігіт жорға міндің, торқа кидің, мен көрген қызық істің бәрін көрдің, қайраты мен теңдес адам болса, қырық жігіт айтып берсау соның жөніне деп еді. Соғызды орнынан бір жігіті түрегелді, сөйледі, өзі рұқсат берген еді. Әйтөрім үміт қылып еріп едім, күшіңе бір адамдай сеніп едім, бір елде алшын жаппас жүргенімде, бір ерді сізден артық көріп едім. Үш бурла жатады екен табанында, үш бурл жатады екен табанында, жатады екен қосынын алпысынарға артады екен, баласы әлі Мұса бек қайратлы шіркейді жалғыз оқпен атады екен. Үш бурл жатады екен аяғында, жаймайды жаудан қорқып саяғында. Әйтөрім бұл жылқыны бір алмасаң, бұл сөзің құрмақтан ғана аяғында. Осы нәрсе құлағымызға сіңісті өсті. Алатын нәрсеміз осыдан алдық. Сондықтан бұның ішінде бұл жай айтылған жыр бір текст қана емес, оның музыкалық иірімі, оның бәрі адам қанына, жанына, бүкіл қалыптасу дүниесіне әсер ететін адам ғой. Сондай нәрсені кітапқа қарап күнде айта берген соң, кейін жас адамның ол кезде әлеуметтік желі жоқ, әртүрлі бір қажетсіз информациямен файлдарын толып қалған адам емес, ананың бәрін қабылдайды да, суретпен жатталып қалған. Сонда бір 10-15 қиссаны жатқа айтады, сондай таза дәстүрлі дүниені еміп өскендіктен болар, біздің санамызға бұл нәрсе осы мөрдей басылып, санамызда сайрап қала берді. Одан қала берді. Туған аға Мұхамеджан ағатайым, ол кісі енді дәулескер күйші, бүкіл Тоқа Дайрабайдың біраз күйін құтқарып қалған адам. Оңар жағында дәстүрегіне шығады, Бақмағамбеттің Сарбасы, туған нағашы атам Сәдуақастың Қадыркейі, Бұйымтақтың Төлеутайы, Соқыр Тоқпан, енді сол Жаңарқа өңіріндегі Сарыбелдегі қаншама күйшілер бар, солардың бәрін қолында болған күйдің бәрін осы қотарып алып, кейін осы жарыққа шығарған адам. Сол ағатайымның, енді былай айтқанда, туған ағамның шәкірті болдым. Одан қала бір Әбдісамат дейтін ағам болды. Ол кісі жарыққа шыққанымен ол өте бір тонкий шебер музыкант кісі еді. Содан кейін Алматыға келдік. Енді ауылда жүрген кезде туған апам Ботақамен бір класста оққан Қайрат ағатайым болды, Қайрат Байбосынов. Біз енді ол кісінің дауысымен игілік омаров, Қайрат Байбосыновтың дауысымен енді өстік қой. Одан қала берді Алматыға келген соң Жәнібек Кәрменовтердің қолына түстік. Шәміл Әбілтаев, Мұхамеджан ағатайым досы болды, Жәнібек Кәрменов жан досы болды. Олдан политехта жүрген күннің өзінде де жаңағы өнердегі ортамен араласып жүрдік Ақсел Өсейдінбеков ағамыз. Бұның бәрін атын тізіп отқан кезде бекер тізіп отқан жоқпын. Қазір бірте-бірте әңгімемнің сабағы жалғасын деп айтып отқан нәрсе. Өйткені ол кісілердің бәрі де сол әрден келе жатқан, ана шалдардан келе жатқан үлкен дәстүрді ұстап қалған адамдар ғой. Ақсел Өсейдінбеков бар, сол кісілердің енді әңгімесін тыңдадық. Енді Ақсел Өсейдінбеков көбінесе ғалым ретінде білгенмен де негізі ол кісі жойдасыз музыкант еді ғой. Ол кісінің бірді айтып бір кетіп қаламын, айып етпеңіздерші. Мысал үшін адам заманасының адамы. Ол замананың құрсауына шығып кете алмайды. Сол замананың информациясы, ақпараты адамды өзінің құрсауына илеп алады. Қанша жерден сен дәстүрге ұмтылғанмен де күнделікті келіп жатқан ақпаратқа сен тәуелді бағынышты болып қаласың.
Бірақ бір осы бір заңдылыққа сыймаған адам меніңше Ақселеу Сейдімбеков сияқты көрінеді. Өйткені оның Сарыарқа мен Дәурен айына қарап отырсаңыз, баяғы Ақан бір жандардан қалған жаңағы әуендік иірімдердің бәрін сақтап сондай ән шығарған адам. Мен шынында да феномен ретінде таңғаламын. Сол Ақселеу Сейдімбеков ағамыздың қолына түстік. Одан Нұрғиса Тілендиевтің көзін көрдік. 80 жылдардың аяқ 90 жылдардың басында баяғыда бір сборный жаңағы үлкен ансамбльде отырар сазының дирижері болып тұрған кезінде сазгенді, мұрагерді бәрін қосып бір Түркияға сапарға барардың алдында сол Нұрғиса Тілендиевпен етене жақын болып Нұрғиса Тілендиевтердің көзін көрдік. О кісілердің домбыра тартқанын көрдік. Неге Нұрғиса осындай дәрежеде болды десеңіздер, Нұрғисаның негізінде жатқан нәрсе домбыра. Мың жерден европалық музыкамен қаруланғанмен, оның ар жағында домбыра жатыр. Домбыраны илеп жеген Атабай Тілендіден келе жатқан дәстүр, оны Нұрғиса қылды. Бақыт Басығараевтарды көрдік, Рысбай Ғабдиевті көрдік. Қалижан Тілеуовті Абдулхамид Райымбековтің арқасында көз алдында отырып көрдік. Төлеген Момбековтің Қозымолдақта Созақ ауданының Қаратаудың бауырында Созақ ауданының Қозымолдақ совхозында Рүстем Күлшебаев екеуміз соның үйінде жатып 2 күн, 3 күн әнін күйін тыңдадық. Енді біраз нәрселерді көргенден соның бәрі жиналып келген кезде дәстүр болып біздің санамызға, бойымызға сіңді. Сондағы консерваторияның қабырғасында аудиторияның ішінде алған сабақ бар. Бірақ шын дәулескердің алдында отырып алған сабақ бар. Оның жөні мүлдем бөлек бар. Ағайын, сіздер жақсы түсіңіздер, көп сөйлеп кетті деп ойламаңыздар. Бұны айтардың алдында мен бұрын соңды тап осындай нәрсені жалпы жамағатқа, Бұқараға жеткізген еместімін. Бұл Төлеген Момбековтің жыраулығы жайында айтқым келеді. Төлеген Момбеков Салтанаттың, Қосбасардың, Бозыңгөрдің автор ретінде көп адам білетін шығар. Жақсы орындаушы ретінде. Бірақ о кісінің түпсіз жырау екенін екінің бірі біле бермейді. Өйткені дәстүр дейтін нәрсені жіліктеп бөліп жүрген кейінгі жылдар өзіміз. Негіз дәстүр тұтас нәрсе. Дәстүрлі өнерпаз, ол өзі күйші, ол өзі жыршы, ол өзі әңгімешіл, өзі шежіресі, осының нәрсенің бәрін бір бойында жинаған еді. Қозымолдаққа 89 жылдың июлінде бардық. Төлеген Момбековтың күйлерін жазып аламыз деп. Енді айтуға келмейтін күйші ғой. Сол жаңа жерде Қаратауды жерпесін Қаратауды боздатып, тартып келе жатып бір кезде біраздан соң әбден қызынып алған кезде Төлеген ағамыз жырға тізгін берді. Қарап отырсақ, инструменталист адам ғой, аспапты меңгерген адам ғой. Ананың сүйемелі, Момбековтың сүйемелі әнді келтіру, енді бір керемет дауыс иесі деп айтпаймын. Бірақ ана дауысты тура анаған дәл салып беру дегенді айтуға келмейтін нәрсе. Қадар ағайымша алуға тырыстым. Үміттің зары деп айтатын бір жырдың шетшағасы. Сарсудың төмен қаққаны саласындай, бетпақ пен қоңырғымның арасындай, ішінде жағалбайлыңа болды бір қыз 1901 жыл шамасындай. Сол қыздың сұрасаңыз, аты үміт бек тұрған күннен күнге боғып, от жағып қазан асып ауқат еткен ұмтылған ұл шешесі жайлау жүріп,
сол кезде үміт келген 11 жасқа, бала жоқ бек тұрғанда бұдан басқа. Тап өткен кедейліктің өмірінде жармай ерге емеушер асқа. Айтуыш жоқ бек тұрғандаңа, жалғыз басы жек жаттан жұрдай болған айна басы. Аймалап беттен сүйіп, қуанады үмітті ортағалып ата-анасы. Қарағым айналайын қалқам үміт, іш жаққа бара алмайсың үйден шығып. Үстінде киімің жоқ, жалаңашсың, қайтейін амал бармай ау жоқшылық. Ей арманғы болсын ойлап, ата-анасы 14 сонда келген қыздың жасы. Сүйегі таза сұлу болады деп, күңкілдеп сөз қып жүрді әуелер аса. Байқап отырсаңыздар, бұл жерде музыканттар ұсатылып отқанда өзі көбінерде си бекар мен си бемол қатар келмейді ғой. Ондай заңдылықты ұрып қойған Төлеген атамыз жоқ. Деген кезде жаңа жерде лекітіп отыратын бір енді. Білмеймін, өтте мықты күйші болмаса екінің бірінің есіне келетін нәрсе емес қой. Енді сен жырдың жалғасы. Сөйткен қыз жаңа жерде беріп жібереді ғой, енді әбден кедейліктің тап өтіп қиналғанда, сол қыздың қоштасқанда енді алдындағы 11 буынды қара өлең үлгісімен айтты ғой. Енді 7-8 буынды жыр үлгісімен келген кезде өлең басқа жақ қарай ауысады. Ватаным, зарлатып малғаңа бергенің, екеуіңнің мен едім ортаңдағы сенгенің. Опасы шіркін жалған түстімен маған шеңгелің. Жанашыр үлкен ағаның алақанын көрмедім. Ит өлген жерге кеткенше біреуің нағыба келмедің. Көз жасым әкәу мойныңда, осыма жалған көрмегім. Sar su yaman bol, kısı da жазыңа жайлаған, қоңырдың құмы аман бол, отарлап қойда байдаған, шу өлкесі аяман бұл шалқынға бие байлаған. Қатарда құрбым аман бол, әзілдесіп ойнаған, жеңгелерім аман бол, сырласып бірге ат ойлаған. Көз жасым әкәу мойныңда, жерім беді ойлағын. Деп Төлеген Момбековтен қалған осы бір мұрат. Бұлай жай айтып шығымен арнайы түрде түсін түстеп бір елге жеткізе алмай жүрмін. Мен карантинді пайдаланып осыны бір жеткізіп қалайын деп отырмын. Сондай кісі еді Төлеген Момбеков. Енді салтанатын айтпағанда, қосбасарын айтпағанда өте жаны жайдары. Сондай атамыз еді, сол кісінің алдын көріп едік. Одан қала берді Мағауия Хамзин дейтін ақсақал болды. Ол кісінің енді бір керемет ұтымды сөйлейтін, бір елдің бәрін отырған жерінде күлкіге көміп отыратын, ескі шалдардан қалған қағытпасы әдемі ақсақал болатын. Енді өзі Ақтоғай өңірінің қазағы ғой. Ол өңір өзі ән мен күйге ерекше. Күләштің, Манарбектің ауылы. Одан қалған күйді сол кісінің қолынан үйрендік. Мен Төлеген Момбековпен бетпе-бет осылай отырып үйрендім. Мына кімнің Алматыда тұрғанда Сіләмбек Нұрсила дейтін мен досым бар. Соны үйінде отырып бір қонаққа шақырып Хамзинді. Сон біраз нелерін ашып еді.
Ол кісі домбыраны былай ұстайды, сіз өзінің домбырасы ерекше болады. Ана опорный звук дейміз ғой, андай. Сол, ана неде көп пайдаланатын до, ре, осы нелердің ана пернені басатын жерін қазып қоятын, өзі шебер, керемет шебер істеді. Сонда жаңа жерде қолынан үйретіп еді. Жайлау өзіңге ғой, керемет. Ол кісінде келтіріп тарту қайда. Бірақ ана қоңыр қазы тартқан кезде, сосын бір қобыздың күйлерін кейін өмірінің соңында неге домбыраға салып тартты. Ол кісілер өзінен әрдей келе жатқан ақ қызым болсын, сол кісілерден келе жатқан үлкен, тіпті тәттен беттен бері қарай келе жатқан үлкен көштің бір заңды жалғасы сияқты болатын кісі болатын. Бірақ бір бүкіл қазақы сипат дәстүрлі музыкадағы ерекшелікті қанша жерден заманауи қалыпқа түседі, негізі шеңбер заңдылығын бұзбай келе жатқан кісілер болады. Хамзиндар сондай адам еді. Одан Рысбай Ғабдиев ағамызды көрдім. Ол кісі бір бекзат адам еді. Сосын кереметте баға беріш болатын әнге. Енді қайда енді? Ол кісілердің домбыра тартысы бөлек. Қолың жүздеп бек болады, көрші мұнан деп маған. Жалпы енді ол кісілердің қасына жүргенде құр жүргеннен бірсе барын алып басқаға жеткізу үшін не көреміз ғой. Сол кезде қарап отырсақ, жіңішке шек тағы болады да. Нәлерді Байжұманы, Көрұлы, Құрманғазы күйлерін тартқан кезде енді бұл кісілердің тартысы Рысбай ағамдардың тартқаны бір пародия сияқты нәрсе ғой. Жалпы көзін көргендігімізді соларды айта кеткіміз келеді. Одан Нұрғиса Тілендиевтер, ол кісі. Бұл кісі неге айтып отырмын? Сен ән айтып отырып, күй жайында неге әңгіме айтып кеттің деген сөз болмасын. Жалпы айтып отырмын, Төлеген Момбековтың әнге жақындығын, мен Мұхамеджан атайымның әншілігімді айтпай-ақ қояйын ол жерде. Нұрғиса Тілендиев енді құстар әнінің авторы ғой. Бүкіл домбыраға қаншама әндер арнап жазған адам. Бірақ осы сахнаны бір жарықтық бір елеп ішкен адам еді. Қалай болса сахнада солай ойына келген істейтін. 85 жылы не болып отыр? Жеңістің 40 жылығына оперный театрда не болып отыр? Концерт болып отыр.
Сосын жаңа жерде кестелер Малдай айтып Бекен Жылысбаев ағамыз шықты, тағы бір ана соғысқа қатысқан бір ағамыз бір Роза Бағланова шықты, Роза апам жаңа Ақсамара городокта айтып. Тілендиевті соғысқа қатысқан ғой Нұрғыс ағамызда. Ол кісі де шығып жаңа жерде күй тартқанда соғыс туралы не күй тартады деп ойлап отырмыз ғой. Отырсар оркестр артында отыр. Bir кезде шықты. Кеткен кезде жаңа жерде сөйтіп алып келіп неге оркестрға сылқ етіп түсіп кетті. Ол кісінің домбыра тарту бәрі ерекше болатын. Бәрі қараңыздар. Ана қазір оркестраны тартып ғой. Дүбі тартып жүрміз осы бәріміз. Бірақ тілендеп тартқанда тапырақтатып басқаша шабып, қазақи шабатын. Ана қалай айтайын? Бір хроматический тең-тең болмайды арасы. Bir erkentlikпен шабады. Мысалы үшін жаңағы сол бірнеше рет айтты. Айналайындар, соль фаға теге тиейді. Па солға барады. Соған қарай теге теткізіңдер. Епті жақындатыңдар. Хроматический соль алмайсыңдар. Сөйтіп, бұл ақасы қазақы таным екен. Қазақы ұғымдағы дыбысты түйсіну қысқасы былайша айтқан кез. Біз өзіміз құдықтың түбінде құрбақ аспан теңгедей көрініп, өзінде хроматикалық негіз қалыптаспай, әбден европалық қалкаға түсіп алған кезде, біз кейбір нәрселерге, дұрыс нәрсеге біз қате ретінде қараймыз. Негізінде дұрысында Нұрғисалардікі, дұрысында Мағауия Хамзиндікі, Әбікен Хасеновтердің тартқанында дұрыс. Ол жерде кейбір нәрсені хроматикалық бір мұздай дәл қылып алмайды. Бір нәрселер жетіспей, ынтығынды кетіріп, адам ындынын іждахатын шақырып тұратын осындай үлкен тәсілдер, мысалы үшін тілендейіп болатын. Қарасаңыз ана демейді. Мес. Мен жерде соль мен фаның арасында осындай нәрселер, бұл да дәстүр. Оны кейбірлері құлағы келмей тұрған сияқты көруі мүмкін, басқаша көруі мүмкін. Осы түйсікті Бозе дейтін болған, этнический звукоидеал дейтін нені шығарған. Ұғымды алып келген. Этникалық звукоидеал дейтін нәрсеңіз өзі осы жерде тұрады ағайын. Сол шалдар, сол Кенжебек Күмісбеков бар, Қаршы Ахмедияров ағам бар. Шамал ағадан да біраз нәрсе алдым Әбілтайыптан, ол кісінің Аллаға шүкір көздері тірі. Негізі осы жерде бізге үлкен бір көмек жасаған, мен консерватор кәдімгі алдында оқыған адам Сәдуақас Балмағамбет дейтін ағам болды. Ол кісінің ерекшелігі сол Сәдуақас ағамыз. Ол да бір дәстүрлі нағыз ескінің көзі болған Қазанғаптың дәстүрін жалғастырған адам еді. Сабақ берісі де бөлек болады, мен нотаға шұжып қарап отырмайды, сол келеді да күйді тартып жүреді, бірақ ана жерде күйден соншалықты нәрсені, көп нәрсені сіңіріп бастайды. Сол күйдің лебімен жүрген кезде өзің ынтығын қояды, өзің үйренесің ары қарай, сені еміндіріп қояды, қызықтырып қояды. Бір күні сосын өзі денсаулығы онша емес еді, аспазға қоймайды, былай не деді, сонда Абылайхан Керімов бар ғой. Сол жерде пельменнен жеп алады да келіп сабақ берген сол отырып кабинетте күй тартады. Сонда бір есімнен кетпейтін бір күй тартатын.
домбыра қайда, Сәдуақас аға қайда, бір тұтас бір әлемге айналып кететін. Сол кісінің көкілін тыңдап, көкейге түскен көкіл деп бекер айтпайды ғой, көкейге түскен кезде, кейін осы Әбіш Кекілбаев ағам бір кездескенде айтты, Бекболат, мыналардың бәрін жандандыру керек, ақтан берден шығардыңдар, одан Тоқтақпалдыңдар, Қазтуған қайда, Шалкиіз қайда, Доспанбет қайда деген сияқты. Өнерде бізге жол көрсетіп бастамашы болған кісілер ғой. Сосын Ақселеу Сейдімбеков ағамыз негізі сүгірдің анау төкпе дейтін, бұл сүгірдің күйі болады. Осыны күлдір кісінетіп, күріңді мінермекен, біз күдірден баутағып, күрекеге ермекен, біз жағасы алтын жеңіже шығыр торғай көз, ақсауыт киермекен. Деп осыны жырда алып кеп күйге айналдырған Ақселеу Сейдімбек болатын. Бұл методологияның өзін ау басында тұрған, негізінде тұрған адам Ақселеу Сейдімбеков. Бұл Тоқтақпал. Бірақ алғай жалғастыра алмаймыз. Қазтуған сөзін көріп отырмыз. Ән оқысаңыз, төбе оқығаңыз шымырлайды, бірақ ән табайын десең, біз бәрібір 20-шы ғасырдың аяғындағы сол отарлық елдің перзенті болғаннан кейін сыңсып, сол 20-шы ғасырдың жылауық бірдеңесі ғана кеуден келеді. Жақсы нәрсені, лайық нәрсені таба алмай жүрген көзі Сәдуақас Балмағамбет көкілді тартып отқанда өзінен өз сол күйге Қазтуғанның сөзі жаза кетті. Алаңдап алаң жұрт, ағалап ордам қонған жұрт, атамыз біздің сүйініш, күйеуде болып барған жұрт, анамыз біздің боз туған, келінде болып түскен жұрт. Қайранда менің еділім, қайранда менің еділім. Атамыз біздің боз туған. Қарап отырсаңыз, жырдың бүкіл сыры, айтқанда шынайы беті, айтам деген ой. Өзінің заманына жақын әуенге салынғанда ғана шығады. Енді осыны біз қазіргі бір минорлы, осы заманауи әнге Қазтуғанды салсаңыз, бір мазақ сияқты болады. Ешқандай оның мәнін ашпайды. Мәні не ашады деген кезде, сол Ақселеулер жасап кеткен жаңағы тәсіл, осы методология ашатын болды. Кейін күйді әнге айналдырған кезде Бақыт Басқараевтың құс қайтару дейтін күйі бар ғой. Қазанғаптың күйі, Бақыт Басқараевтың орындауындағы. Соны әкеп салдық. Жайықты келіп алғаны, жағаға қолды салғаны, ойынды келіп алғаны, ойындағысы болғаны, бүргенішпенен бұқарға арбасын айдап барғаны, замананы қарасам, айналайын жарандар бір қырсықтың шалғаны. Айналайын ақшайып, ақсалмай өтерген қайда, еңісі бейік бозырда, еңе тегім ер қоңдайда, қара бұлан терісін еті қылдар қоңдайда, алды ұла шағдайда, ұсылып шаншарғын қайда, садақ толы сай кезек масағынан өткеріп, басың құлға жеткеріп, созып та тартар күн қайда, кет бұғадай билерден кеңес сұрар күн қайда. Бұның сырын ашатын, мүмкін сөзіне қосып, Доспанбеттің сөзіне қосып айтып жатырмын ғой. Енді бұның сырын ашатын басқа музыканы қайдан табасыз? Сондықтан да сол шалдардан бар нәрсені, Күпіген қазақтың қара өлеңін шекпен жауып өзіне қайтарамын деп Мұқағали ағамыз айтқандай, осы тәсілді бізге алдыңғы буын ағалар көрсетіп кеткен болатын. Дәстүр дейтін нәрсе ағайын осы. Дәстүр қаншалықты тамырға негізделсе, тамырдан бастау олса, дарақ сияқты ғой, ағаш сияқты ғой, бәйтерек. Тамырына құрт түскен кезде, оның жапырағы да, бұтағы да бәрі де қурап құртысы бітші шығады. Бұның тамыры аман болу керек. Сондықтан да негізінен көбінесе шабуыл
сен дәстүрлі музыкаң болсын, дәстүрлі таным болсын, анау тамырына ұмтылады. Тамыры бұзылған соң бер жағын мына жерден күлтіп адам ғой, елканың бірдеңесін ойыншығын таққан сияқты бірдеңе болғанмен ол бәрі ол өзі кетіп құлайды. Сондықтан негізі жабысатын нәрсеңді, қадірлейтінді, әспеттейтініміз де осы шалдардан қалған мұра болуға тиісті. Енді тағы бір көрген шалым ол Наурызбай. Наурызбек жырау. Қарақалпақ өңірінде өмір сүрді. Дүйсен Қасейін ағамның консерватория ректор болып тұрғанда сол кісінің қолдауымен сол кісіні әйтеуір Алматыға алдыруға мүмкіндік таптық. Ол кезде мен кафедра меңгерушісімін. Жоқ, мен мұғаліммін, кафедра меңгерушісімін кейін. Ақсақал келді, енді өзіміз алып жүреміз, Қаскелеңге келген. Сонда алдында бір жағдайда көргенде Қарақалпақстанға барғанымызда. Ол кісінің тыңдаушысы, ортасы мүлдем басқаша болатын. Ол кезде гүлдей жайнап жүретін. Бірақ ана ортадан келіп, мына Алматының қасына келген кезде, енді бір құса болған жағдайының бір куәсі болдық. Өйткені дәстүрлі орта дейтін нәрсе де өте маңызды екен негізі. Өйткені тыңдаушы негізгі өнерпаздың жаны да, бағалаушысы да, жанның азығы да сол екен ғой. Сонда бұл қарап отырсақ, өзіміз Қарақалпақстан дейміз, Қызылорданың әр жағы ғой, жалғасып жатқан жұрт, кейін өзіміз шекарасыз бөліп қойған. Әйтпесе бір тұтас баяғы Әлім Шөменнің 12 ата байының жатқан ата қонысы ғой. Әйтпесе Сырым Хиуаға бара ма, Айтекені Нұратаға көме ме, бізге қатысы жоқ жер осы. Енді қабырғалы биін бір шетелге апарып көмбейтін түсінікті нәрсе ғой. Енді жарайды, ол өз алдынан бір сөз. Сол өңірде өмір сүрген Наурызбек жырау, Түпсіз жырау болатын, ол кісі жыршы болатын. Сосын тарсы мүлдем бөлек болатын. Сосын синти жасаған ол кісі сыр бойындағы жыршылық дәстүрлерге мына жақтан ол жерде бір үстірт кеткен нәрсе деп ойлаймын. Үст юрт қой, үстіңгі жұрт деген сөз ғой, Оғыз бен Қыпшақтың шекарасы болған жер ғой. Яғни оны үстірт деп атсақ, басқаша мағынасын бұрып жатыр, ол үстіңгі жұрт деген сөз. Сол үстірттің, сол аралдың маңы, сырдың күнгей беті, сол өңірге тән болған нәрселердің бәрін бойына сіңірген адам. Және мен айтамын ұмытып кеттім, жаңа ақын Төлегеннің несі де солай ғой, бір Қаратау, Төлеген Мамбетовтің отырған жері. Мына жағы Жаңақорған, мына жағы Жамбылдың Қаратауы, солтүстігіне қарай арқаға бетпақдалаға ұласып кететін бір жолайрықта отырған адам ғой, Төлеген Мамбетов. Сонда жаңағы ана сары судың төмегіңді аққаны саласында деген нәрсесі мысалы, боз торғай шырылдайсың оу жерге түспей оу дегенде осы сарын анада келген. Бар стереотиптік сарындар. Ямаса деген жерде бір қылғатып айтқан кәдімгі түркіменнің бір нелері бар, қайырымдар бар. Дегенде кәдімгі тас бергені маңырамалар. Айтайын деп отқан бүкіл нәрсе синтез бір жырдың бойында ана өте қабілетті адам осының бәрін жинақтап әкелген кезде Төлегеннің атынан берген ғой. Әйтпесе бәрінің де тамыры бар. Мына кімдерді Наурызбек жыраулар да сол сияқты. Бұл мына жағында Қызылорданың жыршылығы бар. Мына жақта жаңағы Маңғыстаудың майындағы жаңағы түпсіз жыраулар бар. Осының бәрін сарын әкелген кезде бұның бәрін комбинировать етіп бізге жеткізген адам. Бұл да өз алдында бір ғажап. Сосын бастаған кезде енді ол кісінде денсаулығы жоқ. Ана паралич болып бір жақ бетінен жаны кетіп қалған кезде бір оң жақ ерін өзіне бағынбайды да, ерін бағына бұлтылдап кетеді, бірақ сонысы бір керемет әр береді айтқан әніне, жырына, Наурызбектің. Сонда бір бастаған кезде бір жайлап бір төменгі неде регистрден бастайды,
біраз ақыл айтып келеді, бұны арнайы алдырады Наурызбек жырауды. Өзінің қара болғысы бар, қара болғысын шопыр өзінің баласы бір чемоданмен кірді, чемоданды ашқан кезде чемоданмен келген не істеп ойласақ, сөйтіп домбырасын чемоданға сақып қояды екен, мына жерден бүйтіп резинмен бөлінеді екен, сөйтіп бөліп салып қояды екен, соны алады, шығады, қосты, домбырасының құлағын келтірді. Ана күнгейдің қазақтары білесіз ғой, залды өте кең қылады. Сол қонақ үй келді, бәрі арқасын сүйеп берді, сосын тойға жаңағы жерде қызмет қыламыз. Ой, Наурызбек жырау да әкепті, жырау Наурызбек те әкепті. Бұны Ерсұлтанбек Тұрғанов өте жақсы біледі осы кісінің бас аяғын көрген. Кейін айтып жатқан кезде өзі де таңғалып отырған. Сол бастаған деп бастайды. Салғылақ сөздің даңдары сабырлап, мәнісін сөздің ұқсаңдар, сөз деген шіркіне қандырап, қиядан аққан жылысып, төменге қарай біз бұлақ, қаншада батыр болса да, жауға салма жалғызды, қаншада шешем болса да, дауға салма малсызды. Бастайды, енді қазір уақыт жоқ қой, енді қалай айтып жатасыз, бір жылдың өзіне 1-2 сағат кетеді. Өстіп осы регистрде бастайды, деп сосын ортаңғы регистрде біраз қызғаннан кейін жан-жағына арқасына жан-жағына жастық сүйеп қояды. Сосын анда ауыр тамақты көтермейді, тауғаннан индюк не бар ғой, күртік деп айтады, түйе тауықтың етін талдап беріп отырады өзіне. Сосын арасына әлденіп алады да, сосын біраз сосын әбден бабына келеді. Бабына келген кезде домбырасын басы көтеріле бастайды. Сосын жан-жағына жаңағы жастықты сүйейді. Бір кезде бір қызық енді, қалай айтсаң, бір әзербайжанский мелизмдер шығады қызық. Өзі ана тұрған жердің өзі Оғыз бен Қыпшақтың шекарасы ғой, былай шығып кетсеңіз Түркмен, былай Каспийден асып кетсеңіз Әзербайжан. Бір Оғыздың бір иірімдері шыға бастайды. Және ол бір Қыпшақтанған Оғыздың иірімдері да. Домбыраны қолға алып, саусақтың басын бернеге, біраз қандай сөйлейін, осындайда кездескен, қатарда құрбы теңіме, қатарласып отырған, жасы бір кіші күнге, қарындас келін туғанға, бір ауыз сөз айтайын, термеге, терме бір деген нәсият, пайдалы нәрсе жігіттер, адамға бақылы бермеге, қор болмайсың жігіттер, жастайдан алсаң өнеге, асылық сөйде бар жерде, болма бір тілем шерменде, басқара келсе бір қызық, көкірегіміз тасылып, ақылдалайса жас үлкен, айтамыз сөз дау асығып, сен мынау жаман екен деп, аяққа жүрме басылып, күндегі жерді бөліп, дәурені сүрсең көліңдеп, сыртыңнан өлім бағып жүр, бір күні сіз дауы көрсем деп, пәленде түлленем дегенмен, сақтағай бізді пендем деп, сәулелі жарық дүниеде жүргізде басып алшаңдап, алға бір қарай аршындап, 25-тің кезінде кескірде болға түз алмастай, болсаң бір жігітті қырсыңдап, боз күнінде бұды өт, шыңыде білме сылпылдап, шалқыған жастық шағыңды Құдайдың берген бағында, дәулеттен малдың құралып, қолда бір тұрған барында, болсаң бір жігіт шегінбей, алға бір қарай ағында, бір нәрсені көздей шап, жүгірме сағымға. Өсіп кете береді. Құдай сақтасын, ананы тыңдап отырған кезде, жоғары есірен шыққан кезден жері, ай деп қойды. Біреусі. Сосын енді неті, ол да бір салт қой, футлер ортаға тұрған, сөйтеді жаңа жерде, тойдың құрметіне жаңа жерден жігіт ақшаны атады. Ол кезде жырауын одан сайын. Енді ол да дәстүр. Бірдеңе деп оны талқылайтын бізде оған хақымыз жоқ. Бұрыннан бар нәрсе. Енді Наурызбектен келе жатқан
дәстүрді алып айтып жүрген жігіттер баршылық, менікі енді жай шаруа ғой, мен оны дәл келтіріп айта алмаймыз. Бұны жақсы айтатын Берік Жүсіпов негізі. Қатырып тұрып айтады. Бұрса жалпы дәстүр жайында әңгіме болып отқан соң жан жақты әртүрлі аймақтардың нәрсені айтайын деп отқан соң айтып отқан нәрсесі ғой. Соның бір ғажабы бұл жерде инструментария. Жаңа қарап отырсаңыз, парад шеккен сияқты, дауыс бір жақта, домбыра бір жақта, дауыс бір жақта, домбыра бір жақта. Жаңа бір нәрсені көздейші, құр жүгірмес сағымға, тәуле жадығы дүниеде, жүзде басып балшылдап, алғаны қарай арсаңдап, 25 кезінде ескірді бола салмастай. Дегенде домбыра бір партияны орындайды, дауыс бір партияны орындайды. Біткенде тыңдаушының жанын ұртына тығып, осындай феериатура жасап бар ғой енді. Бұндай дәстүр кемде кем. Енді шіркін мәселе енді осыны түсініп, осыны қорытып, жаһанданған жағдайда осы нәрсенің қадірін білетін ұрпақтың құлағына жеткізу ғой біздің міндет. Соның насихаты. Енді батыс өңірдегі дәстүрлердің шет жағасын айттым, енді неден бері қарай жылжишы енді. Үстірттен бері қарай. Кімге? Нартайға келейін. Өздерің білер Нартайым нарда бір болсам қартайдым, арнасы барда өзау жоқ бұрынғы боран айғайдың. Тұғырдан дауыл тыңдайдай ағиген алтайдың, тозағы түстау мойныма кәрілік деген сайтанның, бұғалық киген асаудай бұлқынып алау қашалмай, басымда ой ғана шайқаймен. Алпыс жыл тарттым сырын сырнайымендай көнергенше сырнайым жырама қалқым кенелдей. Дірілдеп тұрған кәріге таяныш еттім өлеңдай, шырылдап туған сәбиге жаялыш еттім өлеңді. Осы отырған жарандар ғаны қайсың алмаған, ағадан жәрдем елеуле. Тобыңды бастар серкедім, тойыңды бастар еркедім, жақсыға жаным жайдару, жаманға жанған өртедім. Атадан алғыс алып ем, алды бол деген өлкенің, анадан алғыс алып ем, ашылсын деген өркенің. Ағамын десең бұлағың, жағамын десең шырағың, жанында қияр мәртебе. Қартайды міне қартайдым, күледі келің жантайғым, кесендемеңдеп парадой келсер емес байқаймен. Артымда қалдау дабырлы күндері қызу айғайдың, дәме барда дәрмен жоқ еріксіз бастау шайқаймын. Қанаты тозған соң қардай, сый тұяғы тозған тұлпардай, мұңшағар бүгін Нартаймен.
деп айтатын Нартайдың Қоштасу термесі. Енді ұйқасы тастай бертіндегі ана ақындардың қаламы үштей де қажет емес. Одан кейін айтатын арқадағы әншілік дәстүрдің дәр жағында сөз жоқ. Әншілік дәстүрдің әу басында бәрі ақындық тұр ғой, ақындық дәстүр. Ақан Біржан Ыбырай Әсет деген ішінде бір шоқтығы биік адам бір Әсет. Бәрі де мықты әрине. Әсет бір дауылпаз, айрықша тұлға. Сол Әсеттің Әсет болу себебі тағы да дәстүрдің арқасында. Қалай дейтін болсаңыздар, баяғы қоян жәрмеңкесі болған, қоян жәрмеңкесінде балуан күрескен, ақын айтысқан. Сол Кемпірбай қоянның жәрмеңкесінде 90 ақын мен 90-да тоқтан қалып жеңген екен дейді. Содан мерей үстем болып тең-тең бата, жорға мінген, торқа еген деген сияқты. Сөйтіп ел аралап, жер аралап келе жатқан кезде Қызылар айдың тұсы дейді, қазіргі Ақтоғай ауданы ғой, Балқаштың солтүстік жағы, солтүстік шығыс жағы. Сол Қызылар айдың бауырына келген кезде бір ауылға түседі, Қарашорлардың ауылы, кімді өзі о жаққа бөтен емес Кемпірбайда. Сол жерде 3 күн 3 түн бойы ән, жыр айтса, бір кішкентай ойын баласы ойнап кетпей, әкесінің қасынан бір ел шықпай, аузынан су ағып тұрып Кемпірбай тыңдаған екен дейді. Сонда Кемпірбай ана баланы ыждахатын көріп айтты: "Ой, сендер мені нар Кемпірбай, ақын Кемпірбай, жүйрік Кемпірбай шашасына жан шықпаған деп айтып жүрсіңдер ғой. Осы мен бірдеңе білсем, мына жаман қарадан бірдеңе шығады, әкпелші батамды берейін, әліппесін ашайын" деп Кемпірбай Әсетке батасын берген екен. Сол жаңағы бала деп отқан Әсет, Найманбайдың Әсеті. Кейін біреу айтады 9 жасында дейді, біреу айтады 11 жасында дейді, нағашысына, Мақаншыға, қалың Найманның ортасына кейін қоныс аударған. Сол Әсет кейін Мақаншыда жүрген кезінде осындай хабар жетеді. Атақты Майлының Кемпірбайы, Нар Кемпірбай қал үстінде нашар ауырып жатыр екен. Соны бет аралап кеткенге ұқсайды деген соң Мақаншыдан шығып, атына мініп, Семейге қарай Кемпірбайдың ауылына тартады. Кемпірбай үйдің ауылының қасына тепеңдетіп, жаңағы мәшине жүргенде атымен жақындап келе жатса, Кемпірбай кей үйдің ішінде емес, киіз үйдің ішінде емес, сыртында жатыр екен, ауа жетпейді дейді енді. Сол кезде мынандай мүшкіл халын көрген кезде, кеше аузымен құс түзеп жүрген Кемпірбайдың мынандай мүшкіл халын көргенде, Әсет жүрегі қанжылап жаңа жерде қолына домбырасын алып атпен тепеңдей беренді. Үйреніп қалған нәрсе жырмен амандасып жүрген жер екен дейді. Ассалаумағалейкем, Нар Кемпірбай, науқасқа шифа берсін, патша Құдай. Аспанға айналды ұшқан ақсың қарым, кез келіп жайған торғауы болсын мұндай. Науқасың меңдеу тартты дегеннен соң жыладым бәйт айтып 3 күн ұдай. Даусымда танимысың атым Әсет, мен келдім әдейзе боп көңіл сұрай. Шынымен жауап қатпай кеткенің бе, Аллашқа уатың шыққан қыраным ай. Деп аттың жалын құшақтап еңкілдеп жылап қоя берді. Сонда қалысында жатқан Кемпірбай: "Құдай-ай, ешкімнің сауалы жауапсыз кетті бе, ешкімнің сөзін жауапсыз қалдырма бе, өлерде, Алла, сүйегіме тамбамасын, аузыма сөз салшы" деп жаңа көзі жасаурап жалбарынып жатып бір кезде жатқан адам ғой төсекте. Карменттің айту бойынша айтып отыр мен. Оу, көңілді-ау, Әсет келді көтергелі,
қысады кеуде шіркін оу жөтелгелі. Артыма бір-екі ауыз сөз тастайын, басымды жастықпенен оу көтер бере. Аузыма байырларда сөз салмасаң, қонғаның өлең шіркін ай бекер ме еді-ай. Деп жаңа жерде екі шек қотақтай дәпер бер деп домбырасын сұратты дейді. Аузыма байырларда сөз салмасаң, қонғаның өлең шіркін ой бекер ме еді. Қолына домбырасын алған соң, ал енді шіркін көмей былпылдасын, сөзімді уәшиесіз оғын тыңдасын. Ішінде арғын найман салдым айғай, не қылып шіркін көмей оу жыртылмасын. Мойынға вәзірейін салса құдық, білемін қарып жанның оғытылмасын. Кемпірбай бұл дүниядан көшіп кетсе, білемін төзімді ұлтылмасын. Суырған қынабынан нар кескенде, яр жерден қызыл тілім оғыл тыңдасын. Көңілдім әсет сұрай келгенінде, шабалмай кәрі тарлан сымпылдасын. Боз шапса боз озбай ма бұрылдан, мен шапсам жер танабың оғырылған. Шей тастап құлашымда алдым жылдан, жабынның күндозы жем оу тоғырындан. Басымды шапқан сайы шайқап тастап, ағуш етқанды өмірей шығарынан. Ерді өтшеті жаста иектеген жасынның суын іштің оғырынан. Біреумен асыл жанды достар болмақ, өзімнің бойға біткен оғырынан. Аясет осы дәрттемен өлемін, науқасы меңді тартаяу бұрынғыдан. Ұшса да қанат байлап аспан менен, өлімнің кім құтылар құрығынан. Сұрасаң хал жайымды жаным әсет, жатырмын ұшайын деп тұғырымнан. Әсет жан осы аурудан өлім білем, Алланың аманатын о берем білем. Кеудемнен көғал үйрек қошты бұршты, сол шіркін кәрі жолда со өлең білем. Әсет жан осы аурудан оңбас білем, Алланың әмірі каяу болмас білем. Кеудемнен көғал үйрек қошты бұршты, сол шіркін жалғыз ұлға қонбас білем. Басымда отыр дөксіп, қимай тоқтап, кетелмей бөтін жаққа оу айнал соқтап. Серегем қош есем бол кемпірбай деп жылады, өтіп кеткен оғымды жоқтап. Келдің бе ажал шіркін алайын деп, құрықты алап аулың оу салайын деп. Азырақ аялдаша ажал батыр жатырмын өзімді ғой, барайын деп. Әлемде арқадағы қанғараға, қамберсіз қарқаралың оу жандаралға. Атығай қарауылмен өрдегейсін, қар өткел таныс болдым оу екі араңа. Семейде топырақ ем болар білем, кемпірбай дұға қылсын бишараға. Кемпірбаймен, атақты Кемпірбаймен Әсеттің бақылдасуы. Содан Әсетті білесіздер. Әсеттің музыкалық мұрасы ол. Айтуға келмейді, өтті. Разнообразный, сан алуан. Ол жерде арқаның да өні, ол жерде жетісудың да ерімі. Тибеттен манчжурский пентатоник деп айтады ма, Ақселеу ағам. Ол да Әсеттің мұрасының ішінде бар. Бүкіл нәрсені бойына сен керемет ұлы тұлға болды.
бір сағат 5 минут қана екен ғой. Енді маған айтқан белгілеп берген уақыт 1,5 сағаттың. Жарты сағатты бірден тосайын. Планшеттегі сұрақтар ма? Қазір сөзімді бітіріп алайын. Сол шында да Кемпірбай айтқандай бүкіл алашқа аты жайылған ақын болды, әнші болды, және білімді болды. Арғыман атым әсет арындаған арындап, ән салым дарымаған, аспанның аясыны да ән шалқытқан бұлбұлмын, даусым көкті дамылдаған. Даусым келмей қорғылып отыр, айтайын десем. Енді осындай экспрессиядағы әндердің авторы ғой. Ана қазған атыды байғаққаны да Ғалия бануым сұлумым мирикен дейтін татардың әні бар. Әсетті салу ән салсаң аңыратып бұл әндерді шығарған Қоңырқаз, жаңа Қарагөз, Ардақ, Мақпал. Соның үшін мен қысмет енді бар ғой, енді айтуға келмейді. Не деген қуат, не деген экспрессия. Ана келіп, біреулердің айтуында Нарғыбатқа кеткен екен, жол жүріп бара жатқан соң шеттегі бір үйге кіре салайын деп сусын іше салайын деген соң Әсет танып қояды. Жоқ, табалдырымды аттап қойдым, қаласың дейді. Әсет келеді. Сосын енді ананың құрметінен аттап кете алмай, жаңағы тұрады да содан қысқасыны керек. Әсетті етегіне жабысады. Ауылдың шеті бір қоңыршағана бір кедейдің үйі. Енді ауылдың ақсақалы бар ғой. Ауылдың ақсақалы бар. Содан ән басталып кетті. Ел анталап тұр. Бір әннен соң бір әнді Әсет жіберіп жатыр. Мұн жақта бағланды сойып тастаған, сусын дайындаған деген сияқты. Сөйткен кезде ақсақалдың дұрыс қой, дәстүр бойынша оны да бәрендеп кінәлауға болмайды. Бұл қалай енді ауылда ақсақалға келіп сәлем бермей, ауылды шетте бір қоңыршайға кіре салып жерде өлең айтып жатқаны қалай деген сияқты. Енді этикет қой көшпелілердің. Сөйтіп жаңағы жерде Әсетке ренжің кіреді. Бармайын дейді. Бармайын, сен әне кетіп бара жатыр. Барайын десе, жаңағы амбиция дейміз бе? Сонысы кісілік жібермей тұр. Сол екі ортада оң келіп, оң қайтқан соң бір кезде қой деп кіреді. Сол кезде Әсет емесіне мәні шабытына кіріп алған. Сілтеп атқан кезде. Мынау кім тападай тал түсте ауылдың шетіне келіп айғайлап жатқан. Нар баласы бақырмас болар деген сияқты нәрселер айтып қалған кезде тұрған кондициясы тұрғанда перген қысмет. Атым әсет арындаған арындап, ән саламай дарымаған. Тұлпармын топтан озған тасыр қаман, шаршы топ қарсы өрім жоқ шабылмаған, жорғамын жортарманмын жұрттан озған, майдамын майда желіс мамырлаған, көмекөй көк қапысын әнмен ашсам, төгіліп мергөрт маржан сауылдаған дейді. Ән құмар әлеуметім анталап тұр, сайра тіл, аңыра, әнім, інжу, маржан, жұртымның аса топыр жиынында бүгінген адырағасын салынбаған. Не деген сөз? Айтып көп бір кезде ән салсаң Әсетті исәл әсемдетіп, қоздырып делебенді әсерлетіп, серпілтіп, сумаңдатып, 80 ырғап, 40 қарпып, 90 толғап, 5 өрлетіп, қарқындың қан қайнатып, жүрек жылып, жан жалмап, көңіл тербеп әсерлетіп. Сарайым сабам құям пісіп, қымыз құятын саба дейді. Сарайым сабам құям пісіп, қойдырман ән қымыздың ой көрінетіп, сөз жаңбыр, даусында ұлайдым ескек, ойнақтап басылайын аз желдетіп. Поэзия десеңіз поэзия, ән десеңіз ән. Өзі қандай орындаушы болғанда айтады. Дәстүр осы. Әсеттерден жеткен. Әсет тыңнан шыққан жоқ, оның ар жағында Кемпірбай тұр. Кемпірбай тек қана ақын емес, Кемпірбайдың мәрттігі айтуға келмейді. Бұлардың бәрінде бір көшпелілерге мәрттік кісілік мінез болған. Шөжемен айтса, шөжемен айтқан кезде жаңағы шөжеден де соқыр шөже, атақты шөже. Бұны Қуандықтың атын айтса, кім Кемпірбай Қаракесектің атынан айтса, содан айтып жатқан кезде сөздің қапысын тауып шөже жеңген кезде Фрейзер мен Мұхаммед Әлидің бокс деген сияқты жеңіске бергісіз жеңіліс. Кімнің? Кемпірбайдың. Сонда не дейді? Келіп осы жерге өктемделіп, жүрушем қу соқырдан секемделіп дейді. Енді біледі ғой анда. Аты даңқы жер жүреді ғой. Келіп осы жерге өктемделіп, жүрушем қу соқырдан секемделіп, бағасы жоқ соқырмен айтсам деп жеңілдім, 4 аяғым көктен келіп. Жеңіліс болсын. Қадырын да біліп отыр. Қабілетін де біліп отыр. Мойындап отыр. Жеңіске бергісі, жеңістен мықты жеңіліс. Мықтылығын мойындау деген нәрсені өзі қандай мәрттік. Дәстүр деген осы. Осыны сақтап қалалдық па?
Біз сөзге тоқтаймыз ба? Менікі қате, сенікі дұрыс дейтін нәрсеге біз барамыз ба? Білмеймін. Қасық-қанымыз қалған шайқасамыз, тіліміз үзілгенше дауласамыз, ал дәстүрді сезінген адам осындай сөзге тоқтау дейтін нәрсеге бейім болып келеді. Бұлардың ар жағында кім тұр? Бұлардың ар жағында Әсет енді жалпы Абай мектебінің өкілі ғой. Абайдың ар жағында дулаттар тұр, Шортанбайлар тұр. Олардан музыкалық мұра қалды деп айтылмаймыз, бірақ енді оның мұрасын кейін неге жеткізу бүгіннің міндеті. Өйткені дулаттың ақындығы айтуға келмейтін нәрсе ғой. 2 рет салып көрдім. Дулаттың аққанда бұлақ сайсалаң, шытырман тоғай айналаң, көл қорған қызғыштай сенде сасаланбай балам. Жайлауыңды көргенідей жадыраймын жайланам, мен дейді сені қызғанар бауырыңды өскен қай балаң. Өксігіңдай ойласам, айхей, ертеңді ойласам, ойқыда берем қайғалам, ойқыда берем қайғалам. Қалиға Бекқожиннан жинағында Жанар жыраудың сарын деп тұр, содан алған мелодиясын. Әй мынау азған заманы да қайран қазақ қайтені. Әй қара сауант қорқан арам, батыр көксөр басаман, бәйбіше тантық байзарам, боз баласы бошалаң, қырсық атуды қыз балаң, нарыда жылқау кер сабан, құсыда күйшіл ат шабан, ебіде кеткен ел болдау жырғалаң, жоқ жобалаң, енді де қайда мен барам, енді де қайда мен барам. Тегімді менің сұрасаң, қалыңнайман уынан, сырымды менің сұрасаң, тұманың тұнық суынан, жырымды менің сұрасаң, сафалтынның буынан, кеудеме қайғы толған соң, айхай. Тұнықта жүрмен жуынам, тұнықта жүрмен жуынам, кеудеге қайғы толған соң. Бәрі Абай, бейін Абайдың 175 жылдығы, Абай феномені ешкім дауы жоқ. Бірақ бәрі қанша жерден феномен дегенмен, бәрі бастау көзінде өз айтқандай Шортанбай Дулатпенен бұқар жоғы тұрмаса, бір Абай болмас еді. Бұл жерде бір сөздің бір құрау, бір жамау деген кезде бір сынағандықтан емес, жалпы үлкен поэзия қойған үлкен талаптың негізінде айтылған нәрсе, оқымаса айтпайды ғой, қандай екенін білмейді ғой. Ал Дулаттың ақындығы масқара ғой енді. Өксігіңді ойласам, ұйқы берем қайғалам. Мендей сені қызғанар бауырыңды өскен қай балаң. Көл қорған қызғыштай сен десе салам бай балам. Жайлауыңды көргенде жадыраймын жайланам. Мынау азған заманда қайран қазақ қайтен. Қарасант қорқан арам. Батыры көксөр басаман. Бәйбіше танттық бай сараң. Боз баласы бошалаң. Қырсық атуды қыз балаң. Нары жылқау кертабан. Құсы күйшіл ат шабан. Ебі кеткен ел болдау. Жырғалаң жоқ жобалаң. Енді қайда мен барам. Зар заманның ақындар дейміз. Бодан болған елде сондай нәрселердің болуының өз нәрсе. Заңды да шығар. Бірақ бәрі ел болып кеттік. Бәрі етегі жаптық. Бәрі осы нәрсе талайлардың
өкіліне түсті, көкейіне түсті. Бәрі содан егер біз жеміс шығармасақ осындай ел болып отырмаймыз, осындай тәуелсіз мемлекет болып отырмаймыз. Яғни біз тәуелсіз ел болуға лайықты болған елміз. Бірақ осы мұралардың, бабалардың көңіл толмаған нәрселердің орнын толтыру бүгінгі күннің міндеті. Әйтпесе Абайда айтқан мұңдасарға кісі жоқ сөзді ұғарлық деп. Абайдың мұрасына қарап отырсақ та, ол жерде жалпы халықты тәрбиелеуге арналған нәрсе деп. Бірақ сынау дулатқа, Абайға жарасады. Дулат пен Абайдан басқаларға жараспайды. Сен Абай мен дулат сияқты сынау үшін сол елдің алдында сенің хақың болу керек. Енді Абай туралы жалпы біраз нәрселерін айтып жазып жатырмын, басқа нәрселерде де өзім лекцияларым бар, сондықтан тереңдеп соқпай қояйын, оны тағысында көре жатарсыздар. Енді мен Абайдан бір ары қарай жырауларға өте кеткім келеді. Жырауларға өтпес үшін жырауларға өтердің алдында бір азғантай бір музыкалық бір жағдай айта кеткім келеді. Өзі қазақта домбыраның бұрауының төрт түрі бар. Көбінесе біз екі түрін айтамыз. Оң бұрау, теріс бұрау дейді. Оң бұрау дегеніміз кварта, музыканы тілмен айтқанда, теріс бұрау деген квинта. Осы екі бұрауда ғана. Негізінен оң бұрауда. Сонымен қатар әкесі шалыс бұрау, қалыс бұрау дейтін және бұраулар бар. Шалыс бұрауымыз ол секунда, екеуі де бірдей. Шалыс бұрау дейді. Бұны бәрі маған үйреткен негізі Абдулхамид Райымбергенов. Программа ансамбльде жүргенде ол кісі жақсы зерттеуші болды. Біраз нәрсені Сайра Аманова дейтін жұбай екеуі біраз қазақ музыкасының еңбек сіңірген адамдар еді. Одан кейін қалыс бұрау дейді. Ол екеуі секунда. Ағайын, 17 жыл концертінде көрсеттім мен, бірақ енді талдап жақсылап түсіндіріп айтудың мүмкіндігі болған жоқ сахнада. Бұны карантиннің арқасында бір еркін кеш болғандықтан айтайын деп отырмын. Осы мына жаңағы қалыс бұрауда көбінесе мына түркінің оғыз бұтағында, Әзірбайжандарда, түркмендерде, түріктерде көп. Әзірбайжандарда қарсыластан шықтың көртайына күйік сөзлерім тілімде қалды, истады бір дастаны өперіпсің. Алайдым, дайдайдым, алайдым, айдайдым, алайдым, алайдайдым, алайдым, алайдым. Айтады осындай деме. Бірақ біз музыканы зерттеген кезде бұл бір нәрсе шұқшық бағатын нәрсе емес қой. Біз интеграция деген бұрын болған нәрсе ғой. Оғыз бен қыпшақ деген ол бірімен ағайынды араласып жатқан нәрсе ғой. Музыкасы да араласты ғой. Сосын кейбір кездерде мысалы үшін Жетісудың кейбір әндеріне бар. Қызылорданың жырынан гөрі қырғыздың әні кейде жақын естіледі құлаққа. Сол сияқты кейбір түркіменнің иірімдері, күйдегі иірімдері, мысалы үшін Алтайдың күйінен гөрі батысқа, батыс күйлерінде, Қазанғап, Дәулеткерейдің, Құрманғазының күйлерінде түркімендік иірімдер, қағыстар, штрихтар жақынырақ болады. Өзі сондай нәрсе қысқасы айтайын дегенім. Сонда бір нәрседе енді мақсат біздегі жыраулардың мұрасын ашып, енді елдің құлағына жеткізгіміз келіп отыр ғой. Енді құс қайтаруымен, мысалы үшін Доспанбетті қобызға салып, Доспанбетті Қазтуғанды Көкілге салдық, Ақтанберліні Ыңғай Төкпеге салдық. Енді шалкиіз бірдеңе сұранады.
шалгиз сұранады. Бірақ аша алмай қойдым. Мен шалгиздің үстінде шамамен 18-20 жыл жүрдім. Өзі кейін ашылды қызық болған қызы. 16-шы жылдардың аяғында ғана аштым осыны. Сонда осы мұраудың арқасында аштым. Айтайын дегенде өте көне сарынды қалды. Бір-ақ күй бар өзі. Асан қайын желмая істейтін күй бар. Остан басқа мұрада жоқ. Бізге осы сарынға салып отырып, оғызына басқасына қараған кезде шалгиздің просто состояниесіне кіру керек. Сөзі шәрбасы ашылады. Шалгиздің атақ жыры бар. Аспанды бұлт құрсайды, күн жауарға ұқсайды. Көлде қулар шулайды, көкшілден олайған жегенге соқ құсайды. Көп ішінде бір жалғыз көп мұңайып жылайды, күйбең өскен көп жаманның тигенге сойды басады. Масқара жыр. Негізі мына жастар әсіресе тыңдап отқан жастарыңыз болса, бір айналып соғыңыздар шалгизге. Сөйтіп тереңіне үңіліп қараңыздар, сұмдық ол кісі. Оның мұрасы ғажап, айтуға келмейді. Оның бір жолы бос емес. Сонда енді ол кісі енді тарихына қарасақ, Битемірдің қасындағы енді тізесін басқан жыраулардың бірі болған ғой енді былайша айтқанда. Билеушінің қасындағы сарайдың ақын десеңіз, дей беріңіз, сондай болған қысқасы. Содан бірақ енді дворцовый интрига дейтін нәрсе болады. Енді билік жүрген жерде интрига болатын түсінікті нәрсе, сөйтсе күйбең өскен көп жаманның сөзі тиеді, сол қуылып кетеді. Енді әбден ана элиталық ортаға үйренген адам үйренісе алмай, көп ішінде бір жалғыз көп мұңайып жылайды дейтін өзінің басындағы жағдайын айтып отыр. Бұдан алатын бір сұмдық тәлім бар, қазір айтамын. Сосын айту үшін жаңағы қалыс прова салған қыз өзіне шықты. Оны қайдан шыққанда біраз соң айтамын. Ей, аспанды бұлт құрсайды, күн жауарға ұқсайды. Көлде қулар шулайды, көкшіледен алуайван жегенге соққа ұқсайды. Көп ішінде бір жалғыз көп мұңайып жылайды. Күйбеңді өскен көп жаманның тигенге сөз ұқсайды. Алп басқан арап торым өзіңсің, тазылы алтын қол өскен алдаспаным өзің сен. Білерді білмес не деме сұлтан ием, сен менің бармай таққан қағбамсың. Алтынды есе сарылдау алсам соғын сұлар, қал мойныма боларсаң күліктен бегін армен. Көп еңсеміз төр торым, көп қылының бірімін. Жақсыңнан мені кем көрдің, жаманың мен тең көрдің. Жақсыңнан мені кем көрсің, жаманың мен тең көрсің. Ұялы берікке қосартып сен есенде, мен сауда арысымды сандайын, арысымды сендейін. Бұның арысымды сындайын болады, Бекарыс Нұриман. Кейін бұның сырын ашты, зерттеу барысында. Дұрысында арабша жазған ғой, қадымша сөзі. Арысымды сендейін екен. Арысымды сендейін. Еділден аққансыз ашық біз көргенде сірәді тебіңдеген жетіп. Шетелде жетпес су еді төлегейдей сайқалып жарқыраған жер енді. Теңіз етсе таңғы тау. Тебінгеннің астынан алла балтасы ұрып, тепсіңізіп келгенде тең атаның үледім. Дәрежеңді сірәді артық етсе тәңіреттай. Айнала алмай ат өлер, айыр алмай жат өлер. Бірлік үшін елімнің, тірлік үшін жұртымның. Ей Битемір, Битемір. Ей Битемір, Битемір. Sen sultansın, men kulmun, sen altınsın, men pulmen. Hey, sen cibeksin, men cinmin, sen sunkarsın, men kumun. Kem savuna kelgende, kerekli günün aldında gazizlegen sultan canım ayaman.
дейді. Жырдың аяғын қарап отырсақ, өзінен өзі ана ай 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 дейтін кәдімгі жырдың Тұрмағамбет жыраулардың несін айтатын беріктердің қайырымы шықты. Бұдан қайдан келді? Бірінші. Бұдан қайдан келді деген кезде бәрібір Донның сағасында Кавказдың жерінде өмір сүрген адамдар болғандықтан енді өзі бір Құдайдың сәтін салғандығы ма, осы бұрауға салған кезде сол Кавказдық иіндерге келеміз дегенде бөтен жақтан келмейді екен. Мына құлағы қырақ адамдар болатын болса, байқаңыздаршы, мен айтып отқан осы әннің сарыны бар ма? Бар. Кімнің әні? Сәлем саған туған жер, аспаны бір, күні бір, жұлдызы бір, сәлем саған туған жер. Кеңес Дүйсекеевтің сәлем саған туған жер дейтін әні. Мен бұны арнайы түрде кеңес ағадан алайын дегенім жоқ. Өз солай реті келгеннен кейін импровизациядан іріккен жоқпыз. Кеңес аға қайдан келді? Кеңес аға сырдың қазағы. Баяғы кезінде Нағима Есқалиева Мәскеуде осыны айтам деген кезде, бұны оркестровка түсірген жаңа европалық музыканттар миша атысып кеткен, 7-8-дік қой анау. Деген кезде миларға атып кеткен. Бұл не дегенде сырдың бойына топырақпен, қанға сіңісті ұлттық код дейміз ғой, генетический память дейсіз бе, басқа дейсіз бе. Сырдың бойында қалып қойған жадысында қалған осындай ескі иірімдер жаңа заманауи кейіпте Дүйсекеевтің жүргені шыққан ғой. Осыған кері процесс жүрген кезде Шалкездің бүкіл сыры ашылады. Ал енді Шалкездің жаңа поэзиясына бір жырынан пайдаланбаққа бір үңіліп көрейікші. Кім Шалкезді қуып жіберді? Сарайдан қуылды. Сарайдан қуылған соң айтады, әй Битемір дейді. Еділден аққан сіз ашық біз көргенде тебінге жетер жетпес суады телегейде сайқалып жарқыраған берен теңіз етсіз Тәңір еді. Бір кішкентай ғана нәрсе етпейді. Тәңір теңіз қылды дейді. Енді тебінгінің астынан ала балта суырып терісін сіп келгенде жекпе-жекке шығатын болсаң, жігіт ретінде келетін болсаң, біліміңге салсаң, қабілетіңе салсаң, сен докторына оқып болсаң, мен де докторына оқымын, сен профессор болсаң, мен де профессормын, төбелессең, мен де сенімен төбелесем, қабілетіңде бәрі де сенен кем емес, сен мендей адамсың деп тұр. Битемірге Шалкез айтып тұр. Тебінгінің астынан ала балта суырып терісін сіп келгенде тең атаны қылдың, дәрежеңді артық етсе Тәңір етті. Алла тағала сенің дәрежеңді артық етті. Ендеше бірлік үшін жұртымның, тірлік үшін елімнің дейді. Шалкез не дейді? Әй Битемір, Битемір дейді. Сен сұлтансың дейді. Мен құлмын. Сен жібексің дейді. Мен жүнмін. Сен алтынсың, мен пұлмын. Сен сұңқарсың, мен қумын. Аққу ғой енді. Керектілі күннің алдында бір керек кезім болады. Ғазизлеген ардақтаған жаным сұлтан. Жемсауына келгенде сұлтан жаным аямайым, астыңа тастаймын дейді. Неге дегенде? Оған ол енді тексіз емес қой әбіләстар сияқты. Ана рубеждің ар жағына шығып кетіп, өз халқына өзі тас лақтырып жататын, я болмаса, қырғыздар таластың суын жауып қойыңдар, қазақтар шөкесінен түсіп ертең жалынып келеді деп өзінің халқының ең бір әлсіз тұстарын көрсетіп жүретін, ол тексіз емес. Болды. Дәрежеңді артық етсе Тәңір етті. Дәрежеңді Тәңір артық еткен соң, мен сенің артыңнан сарбаздың ретінде еруге міндеттімін. Сондықтан мен бүкіл амбициямды, бүкіл бойымда кібірімді, өзімнің асқақтығым бәрін жинақ қоям дейді, өзінің бүкіл дәрежесін, амбициясын плинтустан төмен жерге тастайды да, соншама қабілет иесі, сондай Шалкез басым айтады. Сен сұлтан бол, мен құл болайын, сен алтын бол, мен пұл болайын, сен сұңқар бол, мен құл болайын, сен жібек бол, мен ақшым болайын, жемсауыңа келгенде ғазизлеген сұлтан жанымды аямайын дейді. Жалпы біздің жыраулардан алатын үлгіміз осы негіз. Доспанбет айтады, тоғынды сарсына жегі көшсізеді мөкімін, туған айдай нұрлан дулақ үйді мөкімден, алшымылдық ішінде тұлыншағын төгілді, арус үйді мөкімбен, бұрын соңында өкімбен өстей болғамын. Дейді, ең соңында, ер мамайдың алдында шәһид дешті мөкімбен. Мәрттік бе мәрттік? Кемпірбайдікі мәрттік бе мәрттік? Доспанбеттікі мәрттік бе мәрттік? Еділді тастап кетіп барысқан кезде Қазтоғаның айтатыны бар. Мен салмадым, сен салдың, қайырлы болсын сіздерге, бізден бір қалған еділ жұрт, бізден бір қалған еділ жұрт, қайырлы болсын сіздерге, бізден бір қалған еділ жұрт, қайранда менің еділдім деп басын ошаққа соғып жылап атқанда, тастап кетіп барысқан жер сендерге де қайырлы болсын жейді. Мәрттік пе? Мәрттік. Доспанбеттікі мәрттік пе? Мәрттік. Шалкездікі мәрттік пе? Мәрттік. Кемпірбайдікі мәрттік пе? Мәрттік. Біз содан үлгі алған ұрпақ бар ма?
Оны өздеріңіз ойлайсыздар. Ағайын біраз пікірлестік. Мен уәдемді тұрып 1,5 сағатқа біраз сөйледім. Әлде сөйлеуім керек пе? Жетер, ә? Сұрап жатыр. Сұрап жатыр, мен сұраққа жауап беремін. Абайдан дені сұрап жатыр. Абайдан? Осын ұзаққа кеткен бұл. Сол пікірленбектің соңына ғибратланбақ дейді Абай сұраса. Абайдың сөзін айтайық. Пікірлесудің соңы ғибратланбақ дейді. Дулатпен пікірлестік, Доспанбетпен, Қазтуғанмен пікірлестік, Шалгизбен пікірлестік. Аллар ғибратымыз не деген кезде? Аллар ғибратымыз ағайын мәрттік. Сөзде тұрып беру. Әр нәрсенің қадырын білу. Ердің басының қадырын білу. Адамның жаманы болмайды толық. Біреуді жайда жаман дегенде жақсылығынан жамандық көбейіп кеткенде жаман дейміз. Біреу жақсы дегенде ол идеалды адам жоқ. Жамандығынан жақсылық көп болған жағдайда ол адамға жақсы дейміз. Сонда Абай Қазағым қалың елім, қайран жұртым, аузыңа ұстара сөзсіз нұртым. Жақсы менен жаманды айырмадың, бірі бай, бірі қанды бенде құртым. Жырайым сырт бергенде сондай жақсы, бұзылды қайдан ғана сарша сыртың. Бей болған бас басында өңкөй ұйқым, күні күй тұзған жоқ па елдің сыйқын. Өзіңді бейіл болар дей алмаймын, кетсе кел өз қолыңнан енді зырқым. Абайдың тап осы сөзінің табиғатын осы Ашпастың әуенінде, осы Қармақшының жырауларының әуенінде ашатын мен әуен таба алмай қойдым. Сөйтінде енді кейбір заңдылық бұзылғандай көрінетін шығар. Адам айтушы болған соң айтушыға бәрібір. Оған сөздің мәнін тыңдаушысына жеткізсе болды. Нені қару қылады, әйтеуір қазақтан мұра болған музыкалық жаңағы иірімдерді пайдаланса болды емес пе? Сондықтан бір ашылу үшін негізі сырдың жырауларына осы Абайдың кейбір осы біраз сөздерін салса деген жаңағы бір ұсыныс айтқан болар едім. Одан қала берді. Мынау сұрақ көбейіп кетті ғой, біз қанша уақытымыз бар, жігіттер? 25 минут. Жақсы. Бұлай қарай берсін болады ғой, Ойбой, сұрақ көбейіп кетті ғой. Карантиннің қандай жақсы жақтарын байқа? Осы карантиннің жақсы жақтары, осыдан қандай жақсы жақтары болуы мүмкін? Абайдың 175 жылдығын кеңінен атап өтуі карантин немесе елдегі дағдарыс кедергі бола ма? Жоқ, бола алмайды. Ештеңеде Абайдың мұрасына кедергі болмайды. Өйткені адам Абайға деген сұраныс, адам рухани сұранысы. Адам рухани сұранысына ештеңені кедергі болуы мүмкін емес. Сондықтан тойлайым деген мұрасын тұтынам деген адамға меніңше солай деп ойлаймын. Мысалы, ұлттық дәстүр, тіл, дін мәселелерін жиі қозғайсыз. Қазіргі рухани құндылықтарымызды насихатталуына қандай баға бересіз? Бәрібір тыңдаушыға байланысты. Мың жерден оны таңып айтқанмен, ол тұтынатын адам, тыңдайтын адам болмаса, екі жақты ғой. Айтушы мен тыңдаушының елу-елу белсенділігі, әрине айтушының шеберлігі, тыңдаушының талабы дейтін нәрсемен ғана ұлттық дәстүр, тілдің мәселелері бір деңгейіне шығады. Ал енді
тыңдамаса сөз жетім. Егер айтып отқан нәрсені осы бәріне елдің бәрі түсіне қой деп ойламаймын. Бірақ осы 1000 тыңдаушыдан бір 80 тыңдаушы егер түйсініп осыдан бір тәсір алатын болса, бұл жеңісіміз деп есептеу керек. Осындай онлайн жобаларға көз қарасыңыз қалай? Енді бұл замананың шаруасы. Енді сіз қалайсыз ба, қаламайсыз ба? Замана сізге осылай диктовать еткеннен кейін көнбегенде қайда барасыз? Жалпы негізі әлеуметтік желіде тым шұқшиып отыру, уақыттың соры, адам бір қалыпты информацияны алып бір қалыпқа түспейді, бастаған нәрсесінің қайтады кәрлиеде емес шығып кете беруге апаратын адам бір енді КПД деген коэффициент полезных действий. Осы нәрсеге таза кедергі дүние ғой негізі. Бұл менің субъективті пікірім, ағайын, айып етпеңіздер. Жан-жақты тұлға болып қалыптасуыңызға қандай факторлар көбірек? Рахмет, енді жан-жақты деп отырсаңыздар. Мен бағана айтып өттім ғой. Ол атаның күш ананың үстімен келеді, бәрібір. Әкемнің тәрбиесі, ортаның тәрбиесі, кезінде жақсы адамдарға, енді тағдырым ғой былайша айтқанда, жақсы адамдарға Алла тағала кездестірді. Ерік Асқаровпен кездестім. Ерік Асқаров арқылы әдеби ортаға түстім. Тұрсынжан Шапаев, Таласбек Әсемқұлов, Ғалым Дөскенов, сондай орталарда жүрдік. Сол қатарым ғой енді. Солардың бәрі сөз жоқ әсер етті. Ал неде музыкаға келген кезде жалпы менің бір табысқа қол жеткізіп жатсам, осы жерде Рүстем Күлшебаев дейтін досымның айрықша үлесін айта кеткім келеді. Айтуға келмейтін ғажайып музыкант, кереметтей продюсер, өзіменен басқа ешкімге бірақ продюсерлік қылған жоқ қой дейміз. Біздің халық сана дағдарысын ұшыраған жоқ па дейді. Қалай ойлайсыз дейді. Ұшырады. Дағдарыстан шығудың жолдары бар ма? Әрине, жолы жоқ дағдарыс. Емі жоқ ауру жаратпаған сияқты дағдарыстан шықпайтын жағдай болмайды. Кез келген дағдарыстан шығуға болады. Тек қана бір қауым өзін өзі өзгертпейінше, Алла тағаланы өзгертпейді дейді. Халықтың өзінің тарапынан бір талап болу керек. Сол кезде шығамыз деп ойлаймын. Ұлттық спорт түрлі қауымдастықты енді айтпай-ақ қойшы, бүгін не туралы айтып отырмыз ғой, ұлттық спорт. Әрине жауаптысыз, сол жауапты Алла тағаланың көмегімен бәрі ретімен болып жатыр. Және қаншама шаруалардың басқасында, ол менің шаруам емес, жай жерде бұл регулировка жасап жатқан адам, негізінен бұның ар жағында кәдімгі осыған жаны ашыған, жүрегі ауыратын азаматтардың арқасы, бауырларымыздың арқасы. Абай ұсынған толық адам концепциясы терең сұрақ бұл. Қалай түсінесіз? Бұл қазір мен жерде 10-15 минутта жауап беретін нәрсе емес. Бұны түсіндіруге бір адаммен толық ғұмыр өтеді. Бірақ Абайдың өзіне сүйеніп айтайық. Абай айтады, жартылай мұсылман, жартылай адам, толық мұсылман, толық адам дейді. Адамнан адамның артықшылығы Алланың анығырақ тануымен белгілі болады дейді. Адам адамнан Алланы анығырақ танумен артылады. Анау анадан жақсы дегенде, анау анадан анығырақ көріп тұр. Дүниенің тылсымы дегенмен дейді. Негізі басы осы, әрі бұған көп еңбектену керек. Кітап оқудан алыстасам, бүгін қазақтың санасында дүниені сәйкес қандай әдебиет керек деп ойлайсыз? Мына кітап оқы, ана кітап оқы, жай бос сөз ағай. Кешіріңіздер. Бос сөзің бос сөз. Бастарыңызды қатырмаңыздар. Өзіңізге немене керек соны оқыңыз. Өзіңіздің именно осы сіздің кәсібіңізді дамытуға не керек соны оқыңыз. Және оқырманның заманы кетіп қалды, өкінішке орай. Қазір информация соншалық көп, қазір ана оқырман, тыңдарманның, көрерменнің заманы келе жатыр. Сондықтан да өзіңізге қажетті шын мәнінде, ана кім айтады ғой? Абай айтады. Абай енді ақын ғой бірінші сондай. Өлең сөздің патшасы, сөз сорасы, қиыннан қиыстырар, ерданасы, тілге жеңіл, жүрекке жылтиып, тептегі шымыр келсін айналасы деп. Енді өлең осындай, поэзия дегеніміз сөздің сарасы, классификациясы өйтеді. Енді қалай енді бұл жақсы болу үшін не істеу керек дегенде тілге жеңіл, жүрекке жылтисын, тептегі шымыр келсін айналасы. Сосын бүтін сөзбен былғанса сөз арасы, ол ақынның ғылымсыз бейшарасы. Бүтін сөзбен былғанып кетсе, ақын дейтін атын қалатын, ғылымы жоқ, бейшара ақынсың дейді.
Не істеу керек дегенде әуәлі, то есть әуәлі бұл жерде категория ретінде ғылыми аят, хадис, сөздің басы абсолютті истина. Қосарлы бәйт мысал келді арасы. Қисынымен қызықты болмаса сөз неге айтсын пайғамбармен оны алысы деп айтты. Қисынымен қызы, сен оны егер өмірді түсінбасаң, құр оқып алып мына жерге біреуге айту үшін емес қой. Сен оқыған нәрсең, түйсінген нәрсең, сен балаңды жақсылап тәрбиелеуге, әйеліңмен тату тұруға, туған туысыңмен көмектесуге, қоғамға ықпал, жақсы пайда, игілігін тигізуге, соның пайдасы болмаса, құр жаттап алған нәрсенің кітап атқан есек сияқты саған қажеті не дейді? Сондықтан кітапты бәхас үшін, бәсекес үшін оқымаймыз, өмірді тұтынуымыз үшін оқимыз. Сондықтан мына кітапты оқы, мына кітапты оқы дегенмен болмайды. Кейбір кітаптар бар, мысалы елді мақтап жүрген, түкте ұнамайды, маған қажеті жоқ ол кітаптардың. Одан гөрі де маған ана кітапты оқыған әлдеқайда пайдалы. Өйткені ол үшін алған затты ертең мен баланың тәрбиесіне, туған туысқаным бір кәдесіне жаратуыма болады деген сияқты. Осындай подходпен келіңіз. Енді мен бір неординарлы әңгіме айтып отырмын, айып етпеңіздер, бірақ мен сіздерге шынды айтып отырмын. Не деп мына жерде? Ұлттық фольклор, ұлттық ойындар қазақ әдебиеті тарихқа айналып бара жатқандай дейді. Иә, дұрыс айтасыз, тарихқа айналып бара жатыр. Күнделік жүргізесіз бе, мемуар жазу ойыңызда бар ма дейді. Өзімше пысықсынып бастаған, бізде бір қазақ байғұстың бір қиын жеріміз бірдей қалыпты, бір жүйелі нәрсеге жоқ болса ғой, өзімше пысықсынып бірдеңе керемет бастаймыз да. Сосын біраздан соң ол ана кариттің сүйектің үзген сияқты аузынан түсіп қалып жатады. Бірдеңені шет жағасын жазып бастап, оны бір жоғалтып алдым, одан қайттан таптым, тағы да жүргіземін дедім. Бірақ негізі керек нәрсе. Жаңағы айтқан нәрселердің бәрі негізі мемуарға түсу керек. Ғабдиев өз алдына, Төлеген Момбеков өз алдына, Қаршы Ахмедияров, жаңағы Бақыт Басағараев, Ақселеу Сейтімбеков, Жәнібек Кәрменов. Олардың біраз қазір өмірде жоқ. Негізі ойымда бар. Бірақ оны оқитын адам бар ма? Соны айтыңыз. Естеліктеріміздің ең нәрлісі, әдетте балалық шақпен байланысты. Балалық шағыңызда ғибратты оқиғалардың қайсы есіңізге жиі түседі дейді. Өлең айтайықшы. Ал барыңды жастық шақтың бұрқатып жүр дауылын, жалын атқан кездер қайда білмедің бе ей бауырым. Балау салау балғын күндері гүл шырайлай көктемдер, көшін түзеп жөнеп берді-ау алыстатып ауылын. Етелесте беркелетер сағындырдау жеңгемдей, дархандала хош иістай жүржірлейдай белдерге. Бір егіздің сыңарындай қатар өскен қызғайдай, ол бір елес бұлыдыр сағым атпайлатпас белдеуге. Ей сағынышымы салған әнім, алтын ұяма болым, балда өренімін тықтырған думаны базарлауымың. Басылым айдай саған деген сағыныш, шақырадай балғын шақтар құрған сайран сауығым. Анашымның шуақ шашқан алақанын сағындым, ауламыздың әппақ ұлпа балапанын сағындым. Отау теге бер жеткен соң кеттім бәрі де жырақтап, әкем әкеп шөгеретін саратанын сағындым. Домбыраға қол соқпа, шымырлатып бір-бірлеп, жүрегім соқпа кел тоқта, жас келер көзге жүржірлеп.
Есіңде бар ма жас күнің, көкірегің толық басың бос, қайғысыз ойсыз мас күнің, кімді дай көрсең бар ау дос. Махаббат қызық мал мен бақ, көрінуші дай дос ортақ, үміт жақын көңіл ақ, болар ма ендай сондай шақ. Құдай ау қайда сол жылдар, махаббат қызық мол жылдар, ақырын шегініп, алыстап кетті ау құрғырлар. Көзіме жас бер жылайын, тағат бер сабыр қылайын, жаралы болған жүрекке дауа берем деп сынайын. Қарашада өмір тұр, тоқтатсаң 90 күн үрмей, арттағы майда көңіл жүр, жазылсам қайтып келермей. Майдағы жұрттың шығар, бәйшешек қарға өнеріме, ішіндегімнің оты бар, қар жауса да сөнірме. Жүректің көзі ашылса, хақтықтың түсер сәулесі, көңілден кірді қашырса, адамның хикмет кеудесі. Алла деген сөз жеңіл, Аллаға ауыл жол емес, ынталы жүрек шын көңіл, өзге сай хаққа жол емес. Жүректің көзі ашылса, хақтықтың түсер сәулесі, көңілден кірді қашырсау, адамның хикмет кеудесі. Көңілден кірді қашырсай, адамның хикмет кеудесі. Адамның хикмет кеудесі деп айтады. Енді осыдан өздеріңіз көріп отқан шығарсыз, ол мәңгілік тема ғой. Ол мәңгілік тақырып. Ешқашан ауылға деген сағыныш басылған кезде қазақ құриды. Ауылдың қадірінен айырылған кезде Ернар дейтін жігіт жазыпты. Сіз көбіне жаңағы жырлар айттыңыз, былай лирикалық өлеңдерге бой ұрған жоқсыз. Жоқ, мынаның бәрі лирика ғой. Айналып келген кезде. Лирика емес деп айтылмайды. Лирика дегенде енді көп жағдайда біз түсінеміз. Лирика деген бір әйелге арнап шығарған өлең лирика сияқты да. Отанға арналған нәрсе лирика емес деген сөз жоқ. Осы орайда бір нәрсені айта кетейін. Жалпы осы қызға арналған махаббат туралы өлең 19 ғасырдың ортасынан ғана былай қарайды. Әрдегі жыраулар қызға арнап өлең шығармаған. Сезімдер әр жағында жатқан. Сосын жалпы бұндай нәрсе мына 8 серілерден бір жаннан кейін келген ғой. Бір жандардың өзінде жаңағы қызға ғашық болғанда қыз едің, ақтен тектің деп сен әкесін айтып бастайды да, жаңағы қыздың өзіне келмес. Кейін бері қарай сол ұсақтай бастады деп айтпай ақ қой, бірақ мақсат арман ұсақталған кезде бұл да бір әнге өзінің әсерін тигізбей қоймады деп ойлаймын. Бұл да менің субъективті пікірім. Көп адам келіспеуі мүмкін, ренжуі мүмкін, бірақ енді менің хақым бар шығар деп ойлаймын бұл нәрсені айтуға. Алған себебін айтайын. Мына қазақтың әндерінде әдет ғұрыптық өлеңдер болған. Тек қана әйелдер айтқан. Мысалы үшін жаңағы бесік жырын еркек айтуға болмайды. Енді бесік жырын қалай айтады еркек? Сыңсу, қызды ұзатып бара жатқанда еркек енді әйел алған үшін сыңсымайды ғой. Вакансияда жағында үшеуі бар ғой. Ал сол сияқты жоқтау, біреуін еткенде еркек жоқтамайды, әйел жоқтайды. Енді қараңыз, сен бір қыз нәрсе айтайын. Сыңсу. Бесік жырда бұл. Тастанбектің қыз едім мен Зұлқияу. Зұлқияның қолында кәрмәния ай бөпем. Бесік жырда. Бір жаманға қор болып кеткеніңше, бір жақсы мен болсам шоу компания ай бөпем. Ай бөпем, жылама бөпем әлде ай.
минордан мажорға, мажордан минорға хулиганить етіп отыр. Осындай бесік жырлар болған. Енді жоқтауды білесіздер. Сыңсу. Базардан келген пәуеске, байлар мінер әуеске, жыламайын десем деу жеткізбей берді 15-ке. Ей, күнім ай, жырым ай, қиналдай алу жаным ай. Бұл сыңсу қыз кетіп барсқан өзі сыңситын болған. Бұны әйел ғана айтады. Бірақ музыкалық иірім бар. Осы әйел айтатын музыкалық иірімдегі әдет ғұрыптық әндерді бір жан, сегіз сері, ақан, басқалар қалай пайдаланған, қызға арнаған өлең қылған. Мысалы, базардан келген пәуеске, байлар мінер әуеске дегенмен музыкалық иірім, құлақтарыңыз бар ғой, өздеріңіз. Ажарың ашық екен атқаны таңдай, нұрлы екен ау көзің жаққаны шамдай. Анаңнан сіздай тапқан ай айналылайын, күлім көз оймағауыз жазық маңдай. Беу-беу ғау-қауыртас, қосны құрдас Раушан жүзіңдайы көргендей. Сәулем сабырым қалдымас ай. Бәрібір аяғында еркектің тегеуріні пайда болды. Я болмаса теңеп жатқан кезде мысалы алғанда осы тектесің ғой. Еркем айдан екерсің оу, ахоу айнадағы шашақсың жада аулатқан найзадағы. Қызды теңейді, найзадағы шашақсың жада аулатқан найзадағы. Өзінің қолында қаруымен. Мен барған, сен перінде, сен болмадың, біздің қалғашы махаббат, өй, жаңа жыладым, күйдім, барып ем, сол жаңа жерде үйттім, бүйттім дейтін. Ман қасағып көзінен жас тоғыз тегістен суағып жылаған нәрсе бәрібір жоқ оларда. Бәрібір тегеурін бар. Әнде де, күйде де. Бәрінде қанша бір сыңсып атқан, әр жақта бір жилкасы үзілмеген. Бұл мен не айтқым келді? Дәстүр деген осы ағай. Қазақтың дәстүрі осы. Осы дәстүрге неғұрлым тиянақты болған сайын, сосын біз елдік тамырымыз беки түседі. Тамыры аман сау болған жерде, ол дарақтың діңі де, бұтағы да, жапырағы да жасыл болады. Амың жерден тағы да қайталап айтам, оның діңін әсемдеп, елкаға ойыншық таққан сияқты жаңа біткенмен, анау тамырға у тисе, бір күн қурап тұрып құлайды. Мен айтқан күні бойғы әңгіме, осы ұлттың тамыры. Абайдың да ар жағында үлкен дәстүр жатыр. Абай да тыңнан шыққан жоқ. Я феномен ешкімдау жоқ. Құрманғазы да аспаптық музыкада феномен. Бірақ оның ар жақтарында ұзақтар, абылдар жатыр. Кім айтса да тамырсыз, негізсіз ештеңе жоқ. Осы тамырдың қаншалықты қадірін білеміз, соншалықты ел боламыз. Ал осы тамырдың қадірін білу үшін айналып келгенде күні бойы айтқан нәрсе, әлемде бірде бір халық жоқ, осыншама кең төре-төреді, бірақ тілде сөйлейтін. Қазақтай бірде бір халық жоқ. Ол ақиқат, мен фактын айтып отырмын сіздерге. Осыншама кең жерде тұрып, анау Астрахандағы қазақ пен Алтайдағы өлкедегі қазақ екеуі бір тілде сөйлеп тұратын болса, оның ар жағында үлкен тұтастық дейтін феномен бар. Осы тұтастық, осы дәстүрлі өнердің ата-бабаның мұрасы негізінде байланған сайын біз мықты боламыз. Одан кейін негізгі шаруа, бабалардан қалған мәрттік. Жаңағы сен сұлтансың, мен құлмын, сен жібексің, мен жүнмін. Я болмаса Ермамайдың алдында шахид кештім өкімін. Я болмаса қайырлы болсын сіздерге бізден қалған еділ жұрт. Я болмаса бағасы жоқ соқырмен айтсам деп жеңілдің төрт аяғым көктен келіп деп мойындау, осы мәрттік сөзге тоқтау дейтін нәрсе осы дәстүр ағай. Ал осының бәрін айналып келе жатқанда бәрін бас аяғын түйіп бір нәрсесін басын байлайтын бір ұлы ереже бар. Ол не деген? Ол Абайдың біріңді қазақ, бірің дос, көрмесең істің
бәрі дос. Бәрі бос. Шынде бәрі бос ағайын. Атадан алтау туса да бас-басына бір жалғыз дейді. Оны кейін сабырада әдемілеп, әр қазақ менің жалғызым деді. Бар сөз, бірақ заманына орай түрленіп, әртүрлі сол жүрегінің түкпірінен шыққан кезде әртүрлі бояумен, әртүрлі әрмен, әр заманда шығып отырды. Осы нәрселердің қадірін білумен біз ел боламыз. Осы нәрселерін әспеттеумен біз ұрпаққа үлкен өнеге қалдырамыз. Ағайын, айып етпеңіздер. Уақыт біраз жерге таяп қалды, құптану уақыты болыпты. Аманшылық болсын. Тыңдағандарыңызға көңіл болып, уақыт бөлгендеріңізге баршаңызға көптен алғысымызды айтамыз. Бұның бәрі ағайын уақытша. Карантинде өтеді, бәрі өтеді. Бұл сынақта бәлки керек шығар. Бар нәрсенің қадірін білмей қалған шығармыз. Кейде қолда барда алтынның қадірі жоқ. Даланың қадірін білмей қалдық, араласудың қадірін білмей қалдық. Сонда осы нәрсенің бір қадірін білу үшін бір Алла тағаланың сынағы шығар. Бұдан бәріміз жақсы өтеміз, біргеміз. Үйде болыңдар дедім, үйде бола тұрайық. Бұл шаңырақтың да бір қадірін болу үшін бір керек болған жағдай деп ойлаймыз. Және осы мәселеде жұмыс істеп жатқан жігіттерге тағы да рахметімді айтайын. Мынау жаңағы өмірімізді қамтамасыз етіп жатқан салада істеп жатқан азаматтарға рахмет. Мына көшеде үй-күйін өтіп осы елге қызмет көрсетіп жатқан полицияға да рахмет айтамыз. Осы бүгінгі мына осы режимде осы бір концерт өткізуге мұрындық болған министрлікке де айрықша өзім алғысымды білдіргім келеді. Биыл жыл керемет жыл. Ағайын бәрі жақсы болады. Әл-Фарабидің жаңағы мерейтойы, Абайдың мерейлі жылы болып жатқан кезде өзімнің мұрамыздың қадірін білейік, елдігіміздің қадірін білейік ағайын. Баршаңызға шынайы жүрден алғысымды білдіремін. Аман болыңыздар, сау болыңыздар. Әр қазақтың шаңырағында, әр қазақ емес, бүкіл әлемдегі адам баласының шаңырағында жақсылық болсын, тыныштық болсын. Бейбіт күннің қадірін білейік. Абайдың айтатын сөзі бар. Адам баласы тыныштықты көксейді дейді. Тыныштық келсе сәтке тұрмай жалыға алатын не сұмдығы бар дейді. Көксеген тыныштығымыз, бейбітшілігіміз Алла тағала беріп отқанда, осыдан жалықпайықшы ағайын. Ат алып ат беріп жүрген досынан бір дұшпаның келіп тай берсе, осы қазақ неге бұзыла қалады дейді абай. Бұзылмайықшы ағайын. Күнде тіліңді алатығын достан бір дұшпан азғантай бұйымдайын орындай созса, неге соның жолын өле жаздаймыз дейді. Сөйтпейікші ағайын. Өзінде бір жаттың бір тәуірін көрсе, жарықтап жалбаңдай қалып, өзінде содан жақсы адам көрсе, соны көз келмейтін осы қазақтың несін сондай болмайықшы ағайын. Өзіміздегіміздің қадірін білмейік, қадірін білейік, ағайынның қадірін білейік, жұтқан ауамыздың, тәуелсіздігіміздің қадірін білейік. Осы сынақтан аман қаласа, Алла қаласа аман есен өтеміз. Әр отбасында береке болсын, бақыт болсын, жақсылық болсын. Осымен болдым. Ал Абай туралы еститін болсаңыздар, келешекте осы бір YouTube каналдан Абайдың жолы дейтін нәрсені жазғым келіп отыр. Содан тыңдап көре жатарсыздар деп ойлаймын. Алла разы болсын ағайын.